Армыстар құрметті көрермен еферде сауда алаң бағдарламасы студияда мен зияс оразов Қас индексі бүгінде өсуін жалғастырып жарты пайызға жоғарылады индекс қоржынындағы 8 акцияның бесеуінің бағасы төмендеді индекс тізіміндегі өсу драйвері қазминерал қарапайым акциялары болды компанияның бір акциясының құны 3,61 пайызға қымбаттап 2756 теңесті ал лондон биржа алаңында компанияның қарапайым акциялары үш пайызға жоғарылады қағаздардың қымбаттауына инвесторлардың ақш пен қытай арасындағы сауда келісімінің бірінші кезеңіне көп ұзамай қол қойылы туралы болжамдарына байланысты мыс фьючерстерінің бағасының қайта қалпына келуі себеп болып отырған көрінеді қаржы нарығында мемлекеттік құнды қағаздармен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы бір пайыздық пунктке төмендеп 8.4 пайызды құрады Ал бір күндік доллар соптары 10 пайыз тік пункке кеміп, жылдық ставкасы 7,8 пайызға тен болды. Валюта нарығына келетін болсақ, бір жалғы сауда ғортынсы бойынша ақшы доллардың ресми бағама 1 тенге 28 тенге төмендеп, 379 тенге 34 тенге теңесті. Бренд маркалы мұнай бағасы бареліне 64 доллардан жоғары денгейде саудалануда мұнай бағасына тіпті ирандағы наразылықтар және сауд арабиясы энергетика министрінің ағымдағы жылдың наурыз айында мұнай өндіруді қысқарту жөніндегі келісімді ұзартуға деген сенімсіздігі қолдау көрсете алмады ресей федерациясы қаржы министрлігінің 15 бесінші қаңтардан шы ақпанға дейін бюджеттік ережелерге сай шетел валютасын сатып алу туралы хабарламаларына сәйкес ресей рублі америка валютасына қатысты өз позициясын жоғалтып алпыс бір рубльден жоғары деңгейде саудалануда сауда қорытындысы бойынша бір орташа ғорта шабағым жүз денге 42 теңге сауда көлемі 99 миллион долларға теңесті Ресей валютасының бағамы 6 тенге 20 тенға дейін нығайды. ал евро тенге валюта жұбы саудан әтшесінде 2 тенге 68 тенға артып 424 тенгеге тұрақтады. Құтай валютасының бір жалық бағамы 38 тенға жоғарылап 55 тенге 17 тен ұрады. Сіздермен ферде болған саудалан бағдарламасы келесігіздескенше, сау болыңыздар!